Ассалаумағалейкум. Еліміздің басты арнасының тікелей эфирінде қорытынды жаңалықтар. Студияда Бауыржан Бақытбекұлы. Алдымен аңдатпа. Қостанайда қар суының күрт молаятын шағы 10-12 сәуірге тұс келуі мүмкін. Тасқынның бетін қайтаруға тобыл жұртының дайындығы қалай? Теміртаулықтар түтінге тұншығып жүр. Хорошо, что у нас тут ветра, а то бы мы как тараканы после дихлофоса бы кверху ногами лежали бы. Қалаға қолқаны қабатын қою түтін қайдан келді? Қас қарайғаннан таң бозарғанша, елордада енді түнгі автобустар жүреді. Маршрут қандай, жолақысы қанша? Бүгін мемлекет басшысы Нұрсұлтан Назарбаев Қазатомөнеркәсіп акционерлік қоғамының басқарма төрағасын қабылдады. Асқар Жұмағалиев ұлттық компанияның қызметімен атом саласының даму жайлы есеп берді. Мекеме өткен жылы жоспарланған өндірістік және қаржылық көрсеткіштерді түгелде орындаған. Нәтижесінде компанияның таза кірісі 108 миллиард теңгеден асқан. Бұдан бөлек Асқар Жұмағалиев компанияны трансформациялау жұмысының барысын баяндады. Елбасы бұл бағыттағы жұмыстарды әлде ширату керектігін айтып, атомды бейбіт мақсатта пайдалану мәселесіне мән берді. Уран өндіру бойынша әлемде Қазатомпром өзінің лидерлік позицияларын сақтады. Елбасы өз жолдауында диверсификацияға, модернизацияға, автоматтандыруға біраз жасауға біраз тапсырмалар берген. Осы тапсырмаларын орындау мақсатында қазіргі кезде біз біраз жобалар Қазатомпромда атқарып жатырмыз. Халықаралық студенттер спорты федерациясынан хат келді. Елбасы Нұрсұлтан Назарбаевтың атына жолданған хатта Қазақстанның универсиаданы жоғары деңгейде өткізгендігі жазылған. Федерация президенті Олег Матыцин мемлекет басшысына алғыс білдіріп, қатысушылар саны бойынша биылғы бәсеке рекорд орнатқандығын жазған. Алматыда өткен дүниежүзілік студенттік ойындар Қазақстанның жоғары деңгейдегі халықаралық мультиспорттық жарыстарды ұйымдастыруға дайын екенін көрсетті. Көптеген шетелдік меймандардың пікірінше, Алматы бәсекесі қысқы универсиада тарихындағы ең үздік жарыс болды. Осы орайда универсиада мен Қазақстан жетістігі студенттік ойындарды дамытып, жастар арасында салауатты өмір салтын дәріптеуге серпін береріне сенімдімін. Елімізде энергия таратушы ұйымдарға талап күшейе түспек. Бүгін энергетика министрі Қанат Бозымбаев мәжілісте энергия беруші ұйымдарды әрлендіру жөніндегі заң жобасын таныстырды. Бұл міндет ұлт жоспарының 51-ші қадамында көрсетілген. Энергия таратушы компаниялардың көптігі халықтың қалтасына түсетін қосымша салмақ дейді министр. Мысалы бір ғана Қарағанды облысында қуат көзі тұтынушыға 75 бұрын 5 компанияның құзырынан өтеді. Бұл тарифтің бағасына әсер етеді. Соған сәйкес еліміздің 7 өңірінде мұндай ұйымдарды біріктіру, әрлендіру көзделіп отыр. Қазір елімізде электр энергиясын тасымалдайтын әрелі ұсақты 160 компания бар десек, соның тек 14-ті ғана талапқа сай жұмыс істеп тұр. Қалғандары жұмысын жетілдіру шарт. Әйтпесе тарифтер төмендетіледі. 14-ті осы күшейтілген талаптарға сәйкес келеді, және осы өңірлік компаниялар келеді талаптарға, КЕГОК келеді әсіресе, басқалар 99-ы қазір талаптарға сай келмейді. Сай келмейді. Егер 5 жыл беріп отырмыз оларға, 5 жыл, бағана айттым ғой, 5 жыл беріп отырмыз, дайындық жасасын, егер сай болса, ертең осы күшейтілген талаптарға өз жұмысын ары қарай істей берсін. Елімізде кен орындарынан күніне 100 келі алтын ұрланады. Соңғы 5 жылда 19 мың адам алтын ұрлап ұсталған. Орланған алтынды өңдейтін 75 цех әшкереленіп, осы уақыт ішінде 500 тонна шикізат тәркіленген. Байып кетем деп майып болып жатқандар бар. Кеніштерде заңсыз кіру адам өміріне қауіпті болса да, мұндай оқиғалар азаяр емес. 2015 жылы 6 адам қаза тапқан. Бүгін мәжіліс депутаты Меруерт Қазбекова үкімет басшысына сауал жолдап, заңсыз кәсіпке тұсау салуды сұрады. Алтынды заңсыз жолмен өндіру бойынша тек Степногор өңірінде 2014-2015 жылдары 9 миллиард теңгенің өнімі алынбай қалды. Ал бюджетке 2 миллиард теңгенің салығы түспеген. Өз өмірін қатерге тігіп, жер астына кіріп жатқандардың бәрі аман шығып жатқан жоқ. Осы айтылғандарды негізге ала отырып, Ақжол фракциясының депутаттары үкіметтен құнды металдардың айналымын реттеуді, сондай-ақ халықты жұмыспен қамтудың баламалы жолдарын ұсынуды сұрайды.
Қызылордада мемлекет пен жекеменшік әріптестік аясында 400 келушіге арналған жаңа емхана салынып жатыр. Жуырда ел игілігіне берілетін мекемеде ауруды ерте анықтау, түпкілікті емдеу шаралары тың тәсілдерге сүйеніп жасалады. Өңірге жұмыс сапарымен барған денсаулық сақтау министрі емханаға қойылатын озық қондырғылар ел жұртқа емдік қызметті қолжетімді ете түседі деді. Сырдағы ағайынмен арнайы кездескен Елжан Біртанов міндетті медициналық сақтандыру жүйесінің де артық тұстарын айтып берді. Пенсионерлер, балалар 18 жасқа дейін, жоғарғы білім беру және ортанша білім беру студенттер, балаларды бағып отырған аналар, әскери адамдар, жалпы 15 категориялар бар, оларға медициналық сақтандыру төлеуін мемлекет төлейді. Сонымен ол да өте маңызды мәселе, қазір сол бүкіл азаматтарға айтып атамыз, тікелей емханаларға барып, осы қай категорияға кіресе, соны белгіленіп алу керек. Жаңа жүйені халыққа түсіндіру үшін қазір өңірлерде арнайы штабтар құрылды. Жалпы медициналық сақтандыру келе жылдан бастап көпшілікке міндетті болады. Ал алғашқы жарналарда жұмыс берушілер биылғы шілдеден бастап аудара бастайды. Тағы жаңалық бар. Бүгіннен бастап тұрғындар қалаған емханасына барып тіркелу керек. Бұл науқан 31 маусымға дейін жалғасады. Әріптесім Достық Талғатұлы емдік саладағы ерек бастаманың оңғыл шұңғылына үңілді. Шілденің бірінен бастап медициналық сақтандыру қорына алғашқы жарна түседі. Оны жұмыс беруші жібереді. Әр қызметкер үшін жалақысының 1% көлемінде. Ал жұмысшылар жалақысынан тек 2019 жылдан бастап 1% қорға бағытталады. Алайда бұл жүйе бойынша көмек 2018 жылдың алғашқы күнінен бастап көрсетіледі. Жалпы Қазақстанда медициналық қызмет екі түрге бөлінбек. Бірінші түрі бойынша кепілдендірілген медициналық көмек көрсетіледі. Ол ел тұрғындарының бәріне қол жетімді болады. Яғни кең таралған ауру түрлерін емдеу тегін жүргізіледі. Мәселен, онкология, туберкулез, психиатрия, наркология. Жедел жәрдем қызметі де кепілдендірілген көмекке жатады. Екінші түрі бойынша міндетті жарнаны төлейтіндерге кең ауқымда медициналық қызмет көрсетіледі. Болашақта сақтандыру қорына әр адам үшін 5% көлемінде жарна түсіп тұрады. Оның 2% 2020 жылы әр жұмысшы жалақысынан аударылады. Қалған 3% 2022 жылы жұмыс беруші өз есебінен өтейді. Мамандардың айтуынша, медициналық сақтандыру ең алдымен адамдардың өз денсаулығына деген жауапкершілігін арттырады. Сонымен қатар, емдеу мекемелерінің қызмет сапасына игі әсер етеді. Алайда жаңа жүйеге жатырқай қарайтындар да бар. Осы жылдан бастап медициналық сақтандыру енгізіліп жатыр деп. Бірақ та менің түсінбеген бір жері, мысалы менің сіңілім отыр, 2 жасар баласы бар, ешқашан өз жұмыс істемеген, кішкене өзінің бір денсаулығының бір кемшілік жерлері бар. Денсаулық сақтау басқармасының өкілдері бұл сұраққа мынадай жауап берді. Біріншіден, 18 жасқа толмаған әр балаға міндетті медициналық сақтандыру жарнасын мемлекет төлейді. Сондай-ақ, 3 жасқа дейінгі бала күтімімен отырған аналарға және еңбекпен қамту орталықтары жұмыссыз деп таныған азаматтарға төлем мемлекет есебінен жүргізіледі. Жалпы әлеуметтік қорғалмаған 14 санаттағы азаматтар үшін тиісті жарнаны мемлекет өз есебінен өтейді. Студенттер де осы топта. Әлеуметтік сақтандыру бағдарламасының студенттерді барлық жағынан қамтамасыз ететініне сенеміз. Міндетті әлеуметтік сақтандыруды әрбір жастардың білуі маңызды деп ойлаймын, және бұған әрбір жас атсалысады деп ойлаймын. Ақылы медициналық қызметтен гөрі сақтандыру арқылы ем-дом қабылдаған анағұрлым тиімді дейді мамандар. Сондықтан өзін-өзі жұмыспен қамтып жүрген азаматтар да сақтандыру қорына жарна аударған абзал. Бұл шамамен елдегі ең төменгі жалақының 5% көлемінде. Достық Талғатұлы Қанат Әбілдин аймақтағы тілшілердің көмегімен қорытынды жаңалықтар. Кезек шартарабайдарында сөз кезегін әріптесім Гүлмайра Қуаттайқызына беремін. Рахмет Бауыржан, ғаламшар жаңалықтарға толы. Ал толығырақ алдағы топтамада. Санкт-Петербургтегі терроризмге қатысы бар күдіктілер арасында Қазақстан азаматы жоқ. Бұл туралы осы елдегі Қазақстанның бас консулдығы хабарлады. Ресей тергеу комитетінің мәліметіне сәйкес жарылысқа қатысы бар деген күдікпен Орталық Азияның 6 азаматы ұсталған, және оларға қатысты қылмыстық іс қозғалды. Алайда басты жанкешті мен күдіктілер арасында байланыстың болғандығы анықталмаған. Тергеу комитетінің терактіні 22 жастағы Қырғызстан тумасы Акбаржон Жалиловтың ұйымдастырғандығына сенімді.
Им оказался Акбаржон Джалилов. Жарылысты 1995 жылы туған Акбаржон Джалилов ұйымдастырған. Мамандар площадь Восстания метро станциясындағы жарылғыш сат салынған сөмкеден оның генетикалық ізін тапты. Осылайша бейне бақылау камераларымен сараптама нәтижелеріне сүйене отырып, площадь Восстания станциясында жарылғыш сат қалдырып кеткен қаскөй вагондағы ланкестікті ұйымдастырды деп айталамыз. Алайда Джалиловтың ата-анасы балаларының терактіге қатысы бар дегенге сенбейді. Жанкешті Қырғызстанның Ош қаласында туған. Рейтер агенттігінің хабарлауынша 2011 жылы Ресей паспортын алып, Санкт-Петербург қаласына қоныс аударған. Әуелі аспаз болып, кейін көлік шеберханасында жұмыс істеген. Еске сала кетейік, 3 сәуірде Санкт-Петербург қаласында метрода жарылыс болды. Соңғы мәлімет бойынша 14 адам ажал құшып, 49-ы жараланған. Солтүстік Корея орташа қашықтыққа әсер ететін баллистикалық зымыранның сынақтан өткізді. Ол Жапон теңізіне қарай ұшырылған. Бұл туралы оңтүстік Корея әскерилері хабарлайды. Алайда айта өткен жөн, Пхеньян өткен айда ғана осындай әрекетке барған болатын. Ол кезде Жапон теңізіне қарай 4 бірдей баллистикалық зымыран ұшырылды. Үшеуі күншығыс елінің арнайы экономикалық аймағына құлаған. Жапондықтар Солтүстік Кореяның бұл жол әрекетіне де наразы. Бакудың көлік базарында тұтынушылардан көрі саудагерлер көп. Басты себеп ұлттық валютаның құнсыздануы дейді мамандар. Жаңа темір тұлпарлармен қатар ескілерінде бағасы шарықтап тұр. Сондықтан болар жанармайға қомағай көлікті тізгіндеушілердің қатары сиреген. Ел Евро 4 стандартына көшкеннен кейін 2005 жылға дейінгі көліктерді сырттан тасымалдау бірден тыйылған. Бауыржан, бүгінгі шартарап айтарының айтары осы. Сөз сізгіні өзіңде. Рахмет, құрметті. Көлік дегеннен шығады. Енді елорда тұрғындары мен қонақтары қоғамдық көлік қызметін түнгі уақытта да пайдалана алады. Әрине, барлық бағытта емес, үлкен сұранысқа ие темір жол бекеті мен халықаралық әуежай аралығында ғана. 7 сәуірден бастап іске қосылатын нөмір 2-ші автобус бағыты вокзалдан бастап Біржан Сал көшесі, Жеңіс даңғылы, Кенесары көшесі арқылы Республика даңғылына түсіп, кейін Қабанбай Батыр даңғылын басып өтеді. Сондай-ақ Сарайшық, Тұран, Достық көшелерімен жүріп, халықаралық әуежайға беттейді. Билет құны 150 теңге. Автобус түнгі 23:00-ден таңғы 6:00-ға дейін әр жарты сағат сайын қатынайды. Алғашқы кезде тесттік режим ретінде 3 қоғамдық көлік жұмыс істейтін болады. Қостанай облысы ауыл шаруашылығымен осы машина жасау саласына басымдық береді. Тау-кен өндірісін өрістетуге де ден қойып отыр. Бұл туралы елордада бизнес өкілдерінің қатысуымен өткен арнайы жиында айтылды. Алдағы уақытта қостанайлықтар өз өнімдерін Иран, Сауд Арабиясы, Қытай және Ресейге экспорттауды жоспарлап отыр. Бүгінгі басқосуда барлығы 40-қа жуық кәсіпорынның жұмысы таныстырылды. Біз сыртқы істер министрлігі үшін бұл өте жауапты міндет. Біз осы Қостанай облысының жетістіктерін дүние жүзіне көрсетіп, дүние жүзінен ірі-ірі компаниялар болсын, кіші орта бизнес болсын, солардың инвестицияларын тарту. Жетісу жерінде қант қызылшасының қайта өркендеу кезеңі басталғалы 3-ші жыл. Атқарылып жатқан жұмыс та қол жеткен жетістік те көп. Басса мемлекет қолдауын айқын сезінген диқан қауымның құлшынысы артты. Биыл тәтті түбір егілетін алқаптардың көлемі Алматы облысы бойынша 9000 гектарға жетпек. Бұл 3 жыл бұрынғы деңгейден 7.5 есе артық. Сәйкесінше өнім де еселеп артады, бірақ өңір қанты ел нарығын түгел қамтуға жете ме? Жоқ болса, бұл межені қашан еңсереміз? Тілеуғабыл мың жасар анықтап көрді. Жетісулық диқандар биыл қант қызылшасының алқаптарын 2 есеге жуық көбейткелі отыр. Тиісінше алынатын өнім көлемі де былтырғыдан әлдеқайда жоғары болады. Ал қазір көктемгі дала жұмыстарына дайындық қызу жүріп жатыр. Енді сәл күнде тұқым себу науқаны басталады. Көксу ауданында тұратын Әшімхан Оразбеков 20 жылдан бері қант қызылшасының қол үзген емес. Кейінгі жылдары мемлекет тарапынан едәуір қолдау көріп отырғанын айтады. Шаруашылықтың жағдайы жақсарып, техникалар жаңарған. Былтыр 30 гектарға тәтті түбір ексе, биыл оны 10 гектарға ұлғайтпақ ниетте. 40 гектарға егектеп отырмыз. Бүгінгі күнгі жеріміз дайын, техникамыз дайын. Енді СПК Жетісу арқылы қант зауытынан Германияның тұқымын алып кеп, қазір дайындап қойдық. Енді ауа райы ашылса, себуге дайынбыз.
Бұдан 2 жыл бұрын Көксу қант зауыты іске қосылған. Былтыр өнімнен көп болғаны сонша зауыт ауласында қызылша төгетін орын болмай қалды. Өңдеу жұмыстары да созылып кеткен. Биыл аймақта бұл мәселенің түйіні шешілетін сыңайлы. Өйткені әйгілі Ақсу қант зауыты қайтадан іске қосылмақ. Қазір онымен отандық инвесторлар айналысуда. Кезінде жылына 300 мың тонна қант шығарған кәсіпорын 10 жылдан бері тоқтап тұрды. Зауыттың бас инженері Владимир Юшковтың айтуынша, оның жабдықтары 100% өз орнында. Қайта қалпына келтіру жұмыстарын жүргізсе, кәсіпорынның тынысы қайтадан ашылайын деп тұр. Бүгінгі таңда түгел зауытта қызмет істейтін инженерлері бар, жұмысшылары бар. Бәрі түгел жұмыс істеуге дайын. Комплектациясы түгел жүргізілді. Инженерлік технический составы 100% дайын. Жұмысшылары да. 3 жыл бұрын облыста 1200 гектарға қызылша себіліп, 30 мың тонна өнім жиналған. Өткен жылы 6,5 мың гектардан 256 мың тоннадан көбірек қызылша жиналды. Биыл алқап көлемі 9 мың гектарға жетеді. Қазіргі күні оның тұқымдары түгелімен әкелінді. Франция және Германиядан ол бізде лабораториядан өтті. Және осы кешеден бері оны аудандарға таратылу жұмыстары жүргізіліп жатыр. Бұдан 30 жыл бұрын Жетісуда 26 мың гектарға қызылша егілетін. Ол өзімізден артылып, өзгелерге де жөнелтілетін. Қазіргі әрекетке қарағанда 2021 жылы Алматы облысының тұрғындары, ал 2026-27 жылдары республика халқы отандық қантпен толық қамтамасыз етілмек. Мамандар осындай пікірде. Тілеуғабыл Мыңжасар, Қуаныш Түргенбаев, қорытынды жаңалықтар, Алматы облысынан. Еліміздің күнгейінде болса, бұйыл егістік алқаптары 3,5 мың гектарға ұлғайды. Дехандардың алды егін егіп тұқым сеуге кірісіп кеткен. Оларға үкіметтен 38 мың тонна жағармай бөлінді. Арзандатылған отында жеткізумен аймақта 20 оператор айналысады. Қыр басындағы қызу жұмысты тілшіміз Нұрбек Байбосын көріп қайтты. Тілеуберді шаруа қожалығы өткен жылы 700 гектар жерге егін еккен. Өнім бітік шығып, гектарына 30 центнерден астық алыпты. Қожалығы иесі Саян Батырбаев биыл егістік көлемін 1200 гектарға ұлғайтпақ. Жер емген диқанға жыл сайын көктем мен күз мезгіліне мемлекеттен қолдау бар. Мемлекеттің көмегінсіз бұндай дәрежеге, бұндай көлемде бидай егуге біздің қолымыз жетпес еді. Әр жылы осы екі мезгіл көктем кезінде, күз кезінде жеңілдетілген мынау жанар жағармай, одан кейін көктем кезінде осы жеңілдетілген тыңайтқыштарға қол жетімді бағада болып жатыр. Қазір егін алқаптарында қызу жұмыс. Киелі Қазығұрт өңірінде көктемгі дала жұмыстарына 1500-ге жуық ауыл шаруашылық техникалары жұмылдырылыпты. Нәтижесінде жер жыртылып, қопсылып, дән себілуде. 2017 жылға жоспарымыз 85700 гектарды игеру болса, оның ішінде дәнді дақылдарды 39 мың егу жоспарланған. Бүгін таңға 32 мың гектар күздік бидай егілді, және де жаздық бидайдан 3 мың гектар егілді. Аграрлы өңір оңтүстік экономиканың жаңа драйверін айналуы тиіс. Яғни, күнгі еліміздің көкөніс және бақша өнімдерін өндіретін басты мекені болуы қажет. Қазір аймақ осы бағытта ілкімді істерге көшуде. Нұрбек Байбосын, Нұрмахан Мұсатов, Нұрмахан Бекмұратов. Қорытынды жаңалықтар оңтүстік Қазақстан облысынан. Бұл осы оңтүстік Қазақстан және Жамбыл облыстарындағы егістік алқаптарын шегіртке басу қаупі жоғары. Сондықтан бұл аймақтарда зиянкестерге қарсы күрес ерте басталады. Министерлік улау жұмыстарына тартылатын техника санын да екі есе көбейткелі отыр. Былтыр шенеуніктердің салғырттығынан дәріс ашу шаралары кеш басталып, ел бойынша 400 гектардан астам егістік алқап шегірткенің жеміне айналған еді. Биыл жәндіктерге қарсы дәрілеу жұмыстарына 1 миллиард 538 миллион теңге қарастырылған. Ел бойынша 1,5 миллион гектардан аса алқап өңделмек. Өңдеу жұмыстарының дәрі-дәрмектері, техникаларының барлығы бүгінгі таңда жаңағы анықталған, сол өз орнында тұр. Күн жылып жаңағы шегірткенің жаңағы дер нәсілдері жерге шыға бастағаннан біздің анықтаушыларымыз, қызметкерлеріміз дайын тұр. Мен былтырғыдай ол бір жаңағыдай келеңсіз жағдай болады деп ойламаймын.
Қазақстанда жемқорлық фактілері ең көп тіркелетін сала анықталды. Ол ауыл шаруашылығы саласы. Құзырлы агенттік төрағасының орынбасары Алек Шпекбаевтың айтуынша, былтыр бұл саладағы бармақ басты көз құсты әрекеттер Жамбыл, Алматы, оңтүстік және Шығыс Қазақстан облыстарында жиі болған. Пара алған 30 лауазымды тұлға сотталып, 380-нен астам қызметкер әкімшілік жауапкершілікке тартылды. Жалпы соңғы 5 жылда агросекторға бөлінетін субсидия көлемі 89 миллиардтан 227 миллиард теңгеге дейін жеткен. По итогам 2016 года. Жыл басынан бері ауыл шаруашылығы саласында 28 қылмыстық іс қозғалды. Ал өткен жылдың алғашқы 90-ында 24 іс болатын. Яғни мемлекеттік қолдау ұлғайған сайын қазынаға көз қырын салғандар санында көбейіп барады. Бюрократиялық кедергілер де кесірін тигізіп тұр. Мәселен, шаруалар несие алу үшін қаржы институттарына соңғы 3 жылда еккен тергені жөнінде есеп берулері тиіс екен. Қағаз жұмыс өте көп. Пара беру, пара алудың бәрі осыдан басталады. Теміртау тұрғындары түтінге тұншығып жатқандықтарын айтып, дабыл қағуда. 600 адам қол қойған үш бұқат жергілікті әкімдік пен прокуратураға тапсырылды. Онда олар өндіріс орындарының қоршаған ортаны ластап жатқандығын жазып, араша сұраған. Осыдан соң жергілікті билік экологтардың жоспардан тыс тексеріс жүргізуін талап еткен. Ардақ Асылханұлы мәселенің ақ-қарасын анықтады. Теміртаулықтар соңғы күндері қаланы тұман басып кеткенін айтады. Мұржадан ұшқан қою түтіннен тіпті қардың беті қарайып кеткен. Ал жел терісіне соққанда қол қанға батын сасық істен демалу мүмкін емес дейді олар. На ночь люблю приоткрыть форточку. Ну и другой раз даже задыхаешься, будет тут ужасно. Хорошо, что у нас тут ветра, а то бы мы как тараканы после дихлофоса бы кверху ногами лежали бы. Қоғам белсендісі Антонина Качуева өндіріс орындарына тексеріс жүргізуді талап етіп, жергілікті әкімдік пен прокуратураға хат жолдаған. Оған 600-ден астам тұрғын қол қойыпты. Менің жас балам бар, өзім де ауырамын. Ауаға таралып жатқан өндіріс қалдықтарының адам ағзасына өте зиян екенін білемін. Маған балам мен жақындарымның денсаулығы қымбат. Сондықтан осы наразылық шарасын қолға алдым. Себебі қала тұрғындарының барлығы бұған қарсы болғанымен бас көтеріп күресіп жатқан ешқайсысы жоқ. Бұл тақырып әлеуметтік желіде де қызу талқыланып жатыр. Басым бөлігі мұны металлургиялық комбинаттан шығатын улы газдың сүзгіден дұрыс өткізілмеуінен деп топшылауда. Себебі түтінді тазалайтын қондырғының тұрақты жұмыс істеп тұруы үшін көп электр қуаты қажет екен. Ал мұндағы жылу электр орталығының қыс бойы бірнеше рет істен шыққаны белгілі. Алайда қала әкімі бұл болжамды жоққа шығарып отыр. Бірақ өндіріс ошақтарының қоршаған ортаға зиян келтіріп отырғанын жасырмайды. Арнайы нақты мен атыма сондай ешқандай қағаз түскен жоқ. Бірақ жаңағыны біздің қарамағымыздағы жұмысшыларымыз ондай соцсеттегі басқадағы беріп жатқан елдің мәліметтерін қарап біз өзіміз талдау жүргізіп отырамыз. Сондықтан мен департамент, экология департаментіне мен өз хатымды жолдадым, тағы да тексеріс жүргізуге. Бірақ өнеркәсібі дамыған қала болғаннан кейін енді экологияға шығып жатқан бұлардың выбростары болады. Қалай десек те барлығы тек экологтардың тексерісінен кейін белгілі болады. Ал оның нәтижесін міндетті түрде халыққа жариялаймыз дейді қала әкімі. Ардақ Асылханұлы, Василий Савкин, Әсет Асайынов, қорытынды жаңалықтар, Қарағанды облысынан. Тобыл өңірі көктемгі су тасқынының тұзағында қалуы мүмкін. Қар суының күрт молаятын шағы сәуірдің 10 мен 12-сіне түскелі ықтимал. Бұл туралы бүгін орталық коммуникациялар қызметіне келіп есеп берген облыс басшысы айтты. Архимед Мұхамбетов Амангелді, Жангелді аудандарында су тасқынының қаупі сейілді дейді. Енді Ұлытау жақтан қатер бар көрінеді. Аймақтың солтүстік және орталық аумақтары да жіті бақылауды қажет етеді. Қазір аймақта тасқынның бетін қайтарудың қарекеті жасалып жатыр. Біз күнделікті су қоймаларының деңгейлерін бақылап отырмыз. Қазіргі таңда тиісті техникалар, қаптар, инертті материалдарды дайындап қойдық. Су тасқынына қарсы шараларға шамамен 600 миллион теңге қаржы бар. Барлығы ауа райына байланысты. Теріскейлік жұрттың да көңілі күпті. Синоптиктер бірнеше күннен соң аймақта күн күрт жылиды деген болжам айтып отыр. Сіресіп жатқан қар бірден ерісе, елді мекендерде су басу қаупі бар. Шығыста да жағдай мәз емес. Облыстағы су бассейндерінде қар әдеттегіден 6%-ға артық жиналған. Ақмарал Есімханова сөз алады. Мамандардың айтуынша, ел шығысындағы ірі өзен көлдерде жиналған қар нормадан бірнеше есеге асып кеткен. Жағдайды жөндеу көрмеген нысандар күрделендіруде. Облыста 200-ден астам гидронысан болса, оның тең жартысын жөндеу қажет. 110 елді мекенге қауіп төнуде. Бұл 18 мың тұрғын үй мен 66 мың халық деген сөз. Қызыл су шойын жолдың 97 және тас жолдың 170 шақырымын шайып кетуі мүмкін. Мына аудандарда
материалдық қордар құралып, қазіргі уақытта 1200 единица техника дайын, 300-ден артық тон жанармай, одан кейін 90 мыңнан артық мешкатара дайын бар. Павлодар облысында қар терістікке су мол жіберілмекші. Бүгінде 5 гидробекет өзен суының деңгейін күнбегін өлшеп тұрады. Болжам бойынша су өзен алқабының 600 шақырымына жайылады. Бұл бірлік майқайын жолының бөлігі. Бейнематериалды Баянауыл ауданының тұрғындары жолдады. Су өткізетін құбырлар 2000-ге шыдас бермеген. Қызыл су май аудандағы тас жолдың үстімен де жүріп өткен. Қос ауданда шайылып кеткен жолдар қалпына келтірілуде. Мамандар келіп, осы жол бойы зерттеп, анықтап, қай жерлерде қазір қауіп бар, төмендетілген жерлер бар, және де осы шайылып кеткен жерлерде су шайылған жоқ, су өткен жерлерде қосымша немесе құбырлар қойып, немесе көпір салады. Қызыл су салдарынан Қарағанды облысындағы тоқ бағаналары құлап, 18 ауыл жарықсыз қалды. Қазір қалыпқа келтіру жұмыстары жүріп жатыр. Өңірде 5 адам суға кетіп, мерт болған соң сақтық шаралары мейлінше күшейтілген. Оңтүстік Қазақстан облысында нөсер жаңбырдың салдарынан өзендердегі су деңгейінен асты. Осы себепті Отырар ауданында жағалауларды бекіту жұмыстары жүргізілді. Соңғы тәулікте Сарағаш ауданы мен Мақтарал өңірінде бірнеше аулаларды су басқан. Теріскейде 95 елді мекенде су басу қаупі бар. Синоптиктер келер аптада күн күрт жылиды деп болжам жасап отыр. Осыған орай төтенше жағдайлар қызметтері күшейтілген жұмыс кестесіне көшті. Қазіргі уақытта әлі ауа температурасы төмен болып тұр. Егер осы солтүстік Қазақстан өңірінде тасқын жағдайы күрделенетін жағдай болса, біздің көршілес облыстардан бізге көмек келеді. Ол адам санымен алсақ 270-ден астам адам, 140-тан астам техника бірлігі және де 30-ға жуық жүзу құралдары бар. Бұл көктемгі тасқының алғашқы кезеңі ғана. Қазіргі таңда төтенше жағдайлар қызметінің күш құрылымдары тасқының екінші кезеңіне дайындыққа көшкен. Ақмарал Есімханова, Олжас Керейхан, Нұрбек Байбосын, Ардақ Асылханұлы, Самат Қайырденұлы және Алексей Мельницкий. Қорытынды жаңалықтар. Өз көңілдерден аз кем ақпар. Жайық Каспий бассейнінде соңғы күндері 40 тоннадан астам заңсыз ауланған балық тәркіленді. Құқық қорғау орган өкілдері 200 қайығы бар аса ірі ұйымдасқан қылмыстық топ ұстады. Олардан 10 тонна қара балық тәркіленді. Құрманғазы ауданындағы қылмыстық топ құрамында ресей азаматтары, жергілікті лауазым иесі мен кәсіпкер бар. Енді олар заң алдында жауап береді. Ертіс өңірінің билігі шыбын-шіркеймен күреске қазірден кірісіп кетті. Өйткені балта жағдай ушыққан еді. Қазір облысқа қан сорғыш жәндіктерді улайтын 160 мың литр дәрі жеткізілді. Енді биохимиялық препараттарды су тоғандарына уақытылы құйу қажет. Биыл сары масамен күресуге бюджеттен 602 миллион теңге бөлінген. Теріскейде жарық пен газ бағасы қымбаттамайтын болды. Өңір тұрғындары электр энергиясымен қамтамасыз етіп отырған Қоспірдей компания жарық бағасын 5, ал газбен қамтушы кәсіпорын тарифті 30%-ға дейін көтеруге сұраныс білдірген. Бірақ өтініш қанағаттандырылмады. Теріскейліктер бұрынғыша 1 киловатт жарық үшін 14, ал 1 текше метр көгілдір отынға 429 теңге төлейді. Қостанайда тұрмыс жағдайлары төмен азаматтарға арналған бос жұмыс орындарының жәрмеңкесі өтті. Оған облыстағы 20 кәсіпорын қатысты. Негізінен құрылысшы, дәнекерлеуші сияқты жұмысшы мамандарға сұраныс артқан. Жалпы биылғы алғашқы 90-да облыстағы жұмыспен қамту мекемелеріне 3,5-ға жуық адам хабарласса, олардың 1200-ден астамы еңбекпен қамтылған. Осы айдың соңында Құрманғазы атындағы мемлекеттік академиялық халық аспаптар оркестрі гастрольдік сапармен Күнгейге барады. Бұл өнер ұжымының еліміздің тәуелсіздік алғалы оңтүстікке алғаш сапар болмақ. Осыған орай 83 жылдық тарихы бар оркестр мен Шәмші Қалдаяқов атындағы облыстық филармония екі жақта меморандумға қол қойды. Маңғыстау облысында соңғы 7 жылда 800 тұрғын алаяқтың арбауына түскен. Бірі баспанасынан, тағы пәтер алам деп қолдағы бар жиған терген қаражатынан айырылып қалған. Әккі олар көбінесе қарт адамдарды, тұрмысы төмен отбасылар мен науқастарды тақырға отырғызған. Халық күмәнді келісімдерге неге оңай көнеді? Алаяқтардың жолын кесу үшін қайтпек керек? Әріптесім Гүлмира Әбішева анықтауға тырысты. Бәрі де жақсы адам. Сен тұрасың, аяғынан жүресің.
52 жастағы Оразгүл Бақтыбаева алаяқтардың кесірінен үйінен айырылған. Жалғыз бастана жер алып беремін деген жас қызға алданып қалған. Шағын шаштараз ашу үшін үйін банкке кепілдікке қойып 40 мың доллар алады. Содан не керек, жаңағы үйдің ақшасы төленбей қалды, кредиттің, себебі мамам жұмыс жасамай қалды. Мамам қайта-қайта барды, мен біз апелляционныйға да жібердік. Себебі уже банк біздің үйімізді аукционға шығарып болған екен. Сөйтіп сатып жіберді. 10 мың доллардан бір айырылды анам, одан үйімізден бір айырылдық. Солардың кесірінен менің анам қазір осы таңда осындай жағдайға жетті. Басындағы баспанасынан айырылған күні Оразгүл Бақтыбаеваның қан қысымы көтеріліп құлаған. Содан бері төсек тартып жатыр. Арқа сүйер азаматы жоқ. Жалғыз қызының бар тапқаны пәтер ақысына әзер жетеді. Әлгі алаяққы жалғыз емес екен. Тұтас бір қылмыстық топ құрып, талай жанды тақырға отырғызған. Миллиондаған қаржыны үптеп кеткен алдаудың шеберлері ақыр аяғында 8 жылға сотталды. Алайда алған ақшаларын қайтармаған. 2015 жылдың 1 қаңтарынан бастап алаяқты қылмыс жасағандарға жаза күшейтілді. Қазақстанның қылмыстық кодексіне жаңа өзгерістер енгізілді. Алаяқты жасаған адамдарға қолданылатын шара қатайтылды. Яғни бұл 190 баптың 1 бөлігінен 5 бөлігіне шейін адамдардың мүлкі міндетті түрде тәркілеу көзделген. 3-4 бөліктерінде бұл өмірбақи осы белгілі бір қызметпен айналысу құқығынан айыру жазасы қолданылған. Аймақта соңғы 7 жылда үй, пәтер және жер учаскесімен байланысты 795 алаяқтық дерегі тіркелген. 600-ге жуық адам темір торға тоғытылды. Айлакерлердің дені әйелдер. Бірі мемлекеттік бағдарламамен пәтер алып беруге, енді бірі арзан жермен жарылқауға уәде етіп, талай жанды тақырға отырғызған. Алаяқтардың тұзағына түскендердің қатарында жалғызбасты аналар, зейнеткерлермен қатар нотариус қызметкерлері мен қорғаушылар да бар. Группа людей, которые занимаются именно квартирными мошенничествами. Алаяқтар өздерінің қылмыстық әрекетін топ болып жүзеге асырады, алдын ала тыңғылықты дайындалады. Қолдан жасаған келісім шарттарын шынайы құжаттардан еш айыра алмайсың. Өздерін әкімдік қызметкері не әкімдікте танысы бар адам ретінде таныстырады. Тіпті көздеген мақсаттарына жету үшін жергілікті билікпен, құқық қорғау органдарымен, банктермен байланысты арттырады. Мамандардың айтуынша, қылмыстың бұл түрімен күресу үшін әуелі халықтың құқықтық сауаттылығын арттыру қажет. Әр адам өз құқығын тиісті деңгейде білетін болса, мұндай мәселе біртіндеп жойылады. Гүлмира Әбішева, Саламат Бекбаев және Ринат Досалиев. Қорытынды жаңалықтар Маңғыстау облысынан. Таразда жеңіл қылмыс жасаған үшін бас бостандығына шектеу қойылып, есепте тұрған азаматтар көктемгі тазалық жұмыстарына тартылуда. Облыс прокуратурасының бастамасымен олар шаһар көшелерін тазартуға кірісті. Алғашқы топ қаладан шыға берістегі аумақты қолға алып, жол шетіне ағаш егіп жатыр. Жалпы облыс бойынша пробация қызметінің есебінде 840 азамат тұр. Еліміздегі сот жүйесі реформасына сай, қазір көбіретте қылмыс жасаған азаматтарды бас бостандығынан айырмай, қоғамдық жұмыстарға тарту қолдануда. Осылайша құқық бұзушылар еңбекпен түзеліп, айналасына пайдасын тигізіп жатыр. Аймақта қыстан кейін тазалауға сұранып тұрған аудандар жетерлік. Олардың барлығын осы азаматтардың күшімен біртінде ретке келтіреміз. Солтүстік Қазақстан облысында спорттық нысандар заңсыз салынып келген. Өткен жылы олардың бірінің шатыры құлады. Тексере келе құрылыс жұмыстарының сапасы жүргізілгендігі анықталды. Сол оқиғадан кейін осы сында бірнеше хоккей кортында жұмыстар тоқтатылып, тексеріс басталған. Самат Қайырденұлының сюжеті. Оқыс оқиға өткен жылдың 90 айында тіркелді. Демеушілердің қаражатына тұрғызылған хоккей кортының шаңырағы күтпеген жерден опырылып түсті. Абырой болғанда ешкім зардап шеккен жоқ. Очень много ребятишек ходило со всех дворов. Бұрын мұнда балалар коньки тебу үшін көптеп жиналатын. Бұлай боларын кім ойлаған? Өз басым құрылысшылардың жіберген қателігі деп есептеймін. Ақпан айында бәрін жинап тастады. Осы оқиғадан кейін шаһардағы тағы бір жабық мұз айдыны жұмысын тоқтатты. Балалар мен жасөспірімдер спорт мектебіне сыйға тартылған аталмыш нысанға тексеріс жұмыстары мемлекет есебінен жүргізілді. Ал мынау екінші хоккей корты шамамен 1.5 жыл бұрын пайдалануға берілген болатын. Сол кезде мұнда 200-ден астам бала спортпен шұғылданды. Ал қазіргі жағдайды өздеріңіз көріп тұрсыздар, ғимарат қаңырап бос тұр. Есесіне жауапты мердігер бүгінде конструкцияны нығайтуға бел буған екен. Бүгінде солтүстік Қазақстан облысында ешбір сараптамасыз, техникалық қадағалаусыз бой көтерген 7 спорттық нысан бар. Олардың әрқайсының құрылысына шамамен 15 миллион теңге жұмсалған. По этим объектам заказчики не получали у нас строительно-монтажные работы уведомления.
Бұл нысандарға тапсырыс беруші тарап бізді құрылыс монтаждау жұмыстарын жүргізетін жайлы хабардар еткен жоқ. Яғни бұл ғимараттардың бәрі де біздің базамызда тіркелмеген. Сондықтан нысандардың барлығы да рұқсатсыз тұрғызылды деп айталамын. Аталған оқиғаға қатысты комиссия құрылды. Іс тіпті сотқа дейін жетті. Кінәлілер анықталып, оларға әкімшілік айыппұл салынды. Ал жұмысын тоқтатқан спорттық нысандар болса, қайта жөндеуден кейін пайдалануға берілуі мүмкін. Самат Қайырденұлы, Төлеген Иманов, Дмитрий Рура, қорытынды жаңалықтар, Петропавл. Бүгінгі айтарымыз осы. Аман сау болыңыздар.